Қазақ тілін қалай жылдам меңгеруге болады? Ол үшін IT технологияның көмегіне жүгіне аласыз. Тіл үйренуге арналған мобильді қосымша жайлы толығырақ цифрлы Қазақстан бағдарламасының бүгінгі санында. Елорда тұрғыны Алмас Топеев мобильді қосымша арқылы қазақ тілін үйренуді ұсынады. Бауыр екеуі балаларға арналған тегін платформаны іске қосты. Онда 250-ден астам түрлі сөз жиналған. Әрғайсы түрлі түсті сурет түрінде ұсынылған. Кейбірінің мағынасы ойындардың көмегімен түсіндіріледі. Идея авторы – балаларға осылай үйрену әлде ғайда жеңілдейді. Алмас мұндай қосымша әзірлеу туралы шешімді кездейсоқ қабылдаған жоқ. Интернет дүкендерде ол ұлына арналған қазақ тіліндегі қосымшаларды іздеді. Нәтижесінде ешқайсы көңілінен шықпады. Решили для себя, то есть примерно. Біз алдымен өзіміз үшін қосымшаның мақсатын анықтап алдық. Ол біріншіден балаға қазақ тілінде сөздерді дұрыс айтуды үйренуге көмектесуі керек. Бұл басты мақсат. Және бүлдіршіндерге қызықты болу үшін қанық бояулы суреттер орналастырдық. Сонымен қатар, олар үнемі қозғалыста болса деп ойладық. Бұл баланың назарын аудару тәсілі. Қосымшадағы басты кейіпкер Барыс. Әзірлеушілердің айтуынша, ол қазақ тілін үйрену кезінде балалардың жол серігі болуы тиіс. Сонымен қатар Барыс бүлдіршіндерді үнемі қолдап, мақтау сөзін айтып отырады. Әсел Самарханова екі қыздың анасы. Ол балаларының смартфонға қанша уақыт жұмсайтынын және қандай контент тұтынатынын үнемі бақылап отырады. Қыздары көбінесе орыс және ағылшын тілдеріндегі мультфильмдерді қарайды екен. Сонымен қатар, түрлі блогерлердің YouTube арналарын көруді ұнатады. Өкініштісі, олар да қазақ тілінде сөйлемейді. Мультфильмдердің барлығы шетелдік, жаңағы солардың анимацияларына балалар көп қызығады. Сондықтан мен интернеттен осы баламды қызықтыратын басқаша қосымшаларды іздеп қарап бастадым. Және маған осы қосымша жаңағы қатты ұнады. Біріншіден қазақ тілінде барлығы, екіншіден дәл осы менің қызымның жасындағы, яғни 2 жастан асқан балаларға арналған, тілі жеңіл, ішінде жеңіл сөздіктер, мысалы ана, әке, ата, апа деген сияқты сөздерден басталады екен. Оның барлығы, мысалы, менің қазір қызым қайталап айта, соларды үйреніп алған. Бағдарлама әсіресе енді тілі шығып сөйлей бастаған балалар үшін өте пайдалы дейді жасана. Мысалы, жаңағы кішкентай балаларға жаңағы сөздіктер болса, апа, ата деген сияқты жеңіл, баланың тілі шыққан кезде бастап айтатын сөздер болса, одан кейін сөздерді құрастыру, суреттерді бір-бірімен жалғау, сол сияқты, ол енді уже 3-тен асқан кезде, 4-ке жақындаған кезде баланың ой өрісін, жаңағы ойлау қабілетін дамытатын сол қосымшаның ішіндегі бір артықшылығы деп айтуға болады. Жоба авторы қосымшаның құрылымын жан-жақты ойластыруға тырысты. Сол үшін есте сақтау, логика және ұсақ моториканы дамытатын ойындар әзірленді. Алмас жақын арада жобаны жаңартуды жоспарлап отыр. Сондықтан платформада қосымша функциялар пайда болуы әбден мүмкін. Бұл қосымша жайлы менің жоспарым ауқымды. Ол біздің қазіргі қосымшаның негізінде түркі тілдес елдерге ортақ түркі бала қосымшасын әзірлеу болып табылады. Яғни оны тегін жүктейсіз. Әрі қажет тілді таңдайсыз. Қазіргі уақытта қосымша 7 тілде дайын. Бұл қазақ, қырғыз, әзірбайжан, башқұрт, ингуш, шешен, орыс тілдері. Ал татар тіліндегісі аяқталуға жақын, тек техникалық жағы қалды. Әзірше қазақ тілін үйренуге арналған қосымша 16 бөлімнен тұрады. Мысалы, отбасы, табиғат, түстер, пішіндер туралы ақпарат жиналған. Әр бөлімде 30 сөзге дейін бар. Игры это на память, логику и моторику. Ойындар логика мен моторикаға арналған. Пазылдар, жұптар және есте сақтауды дамытуға арналған түстерді анықтау ойыны бар. Яғни бала түстерді анықтау үшін қосымшадағы шарлардың біреуін таңдап басады. Сол кезде шар жарылып, қай түс екенін айтады. Егер қате айтқан жағдайда,
Барыс, оған әлі де ойланып көрдеп белгі береді. Яғни дұрыс тапқан жоқсың деген сияқты. Бала нүктелерді сызықтарымен дұрыс байланыстыру үшін ұсақ моториканы дамытуға арналған жұлдыздар ойыны да бар. Қазіргі уақытта қосымша шамамен 16 мың рет жүктелген. Әзірлеушілер бұл көрсеткіш әлі де өсет деп үміттенеді. Цифрландыру біздің өмірімізге белсенденіп келеді. Ол тез дамуға мүмкіндік береді. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдық туралы цифрлық Қазақстан бағдарламасынан біле аласыздар.